Самұрық-Қазына қорындағы корпоративтік орталық қызметкерлердің саны 2 есе қысқарды. Дәлірек айтсақ, 248-ден 124-ке дейін азайды. Бұл туралы қордың басқарма төрағасы Алмасадам Сәтқалиев айтты. Қордағы құрылымдық бөлімшелердің саны кеміген. Лондон, Мәскеу, Бейжің, Абу-Даби қалаларындағы шетелдік өкілдіктер де жабылды. Бұл шаралар корпоративтік орталық бойынша шығындарды шамамен 2,16 миллиард теңгеге қысқартуға мүмкіндік берді. Ал ірі компанияға қарасты қарапайым жұмысшылар, яғни 200 мың қызметкердің жалақысы 48%-ға өсті. Осылайша қор президент сынынан кейін біраз реформа жасауға кіріскен. Мәселен, сатып алудың жаңа тәртібі бекті. Делдалдармен келісім шарттар бұзылды. Қор басшысының айтуынша, Қазмұнайгаз бен Эйр Астананы IPO-ға шығару шешімі жазда қабылданады. Бұл компания акцияларын халыққа ашық сатуға мүмкіндік береді. IPO осенью текущего года. Компанияларды IPO-ға шығару оңай шаруа емес. Құбылмалылық тренді бүгінде барлық қаржы нарығында жүріп жатыр. Осы орайда халықаралық инвесторлардың біздің өңірге деген қызығушылығының белгілі бір деңгейде төмендеуі байқалады. Өз кезегімізде отандық компанияларды көпшілік алдына сатуға шығару үлкен әлеуетке ие деп санаймыз. Бұл орайда Қазмұнайгаз және Эйр Астана компанияларының дайындық деңгейі өте жоғары. IPO-ға шығаруға қатысты соңғы шешім жазда қабылданады.